Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қызылдар және Титан. Достар, достар, тым ұрмай, тым ұрмай Титанды қалай жеңуге болатынын айтатын боламын және оны жеңуге бола ма? Бірінші мен Титанды жеңіп көремін. Сосын ол пайдалы болған соң, жеңіп болған соң оның навиктарын көрсетемін өзім, былайынша сау да. Ал бастайық. Мен түк істемеймін, қолымды артыма қойып қойдым. Ал достар. Ал давай, Титан, ұр. Батсын шығар. Опа. Көрдіңіздер ме? Достар, көрдіңіздер ме? Өте керемет, пайдалы. Әрі Титанды жеңуге мықты способ. Мә. Титан болса ұр. Ох, Титан, Титан. Көрдіңіздер ме? Оппана! Миым шайқалып тастадым ғой. Түк істемей, өзім способым сондай. Уу! Достар, міне, Титанды жеңдім. Енді Титанды жеңген соң навиктарын көрсетемін дедім. Әрине, сізде Салахафлай, Салахафлай комның ойыны болу керек және оның моды болу керек. Немесе басқа мод болса да болады. Достар, мод деген сол өте керемет. Навиктары болу керек. Сондай келе келе. Енді түсінбей жатсаңыздар, комментарийға жазайтынсыз. Міне, ядерный доспех. Осында көп нелер бар. Енді көп навик бар. Достар, осындай бас киім. Охотничья маска дейді. Енді мынадай сюрикенді өзіңіз қалағанша, қалаған нәрсені таңдай бересіздер. Сиқырды да солай, мен бірақ осы ярость палача деген ұнайды. Өйткені ол жерден секіру қиын және одан өтіп кету оңай емес. Енді қылышты да өзіңіз таңдайсыз. Бірақ оның навигі мықты болу қажет. Достар, осымен менің видеом тәмам. Сіздермен бірге болған мен, Қызылдар, және менің сүйкімді де сүйікті інім Дидар. Сау болыңыздар!